Сұрағым Манел Капеға. Біз білеміз, сен өзіңе қарсылас табуда қиындықтарға жолыққаныңды. Бұл жолы да солай болып тұр. Не айтасың? Сені осы алаңдата ма? Бұл картта төбелесе алмаймын деп ойладың ба? Иә, біз осындамыз, Сиднейдеміз. Өкінішке орай Кайкара Франс қаншық. Нағыз қаншық, міне алдыларында отыр. Барлығына сен кінәлісің. Осы жексенбі болатын өлімге сен кінәлісің. Түсініп тұрсың ба? Өйткені сен қаншықсың. Тынышталыңдар, шуламаңдар. Сайтан алғыр қаншықсың сен. Менен қорықтың ғой, иә? Жекпе-жекке дейін сенде 3 апта уақытың болды. Оңбаған қаншықсың сен. Қалай батылың барып келіп тұрсың мұнда? Тұршы қане, тұршы. Не істеп отырсың? Тұр қане, көтіңді көтер. Сен не қалайсың? Саған не болды? Саған не керек? Не керек саған? Кімге секіріп тұрсың сен? Иә, саған, аузыңды жап та отыр, саған ешқандай қатысы жоқ. Қыс көтіңді. Кімге секіріп тұрсың? Артық кетіп бара жатқан жоқсың ба? Кай сенің көтіңді айырып тастайды керек болса. Қыс бір жеріңді, не? Орныңды біл. Мына ергежейлінің маған секіріп тұрғанын қара. Мен сені жерлеп тастаймын, ей. Кімсің сен, а? Кімсің? Жап аузыңды. Ей, мен бармын ғой мұнда, мен бармын. Тынышталыңдар болды, тынышталыңдар. Мұнда төбелесудің керегі жоқ, жігіттер. Қоя салыңдар болды. Болды, болды, бәрі дұрыс менде. Бұл жерде тентек мен болуым керек. Изи, бұл сенің ролің емес. Сенде ешқандай шаруам жоқ. Порно мультигіңді көріп отыра бер, маған нағыл дейсің.